Сәлеметсіздер ме? Менің аты-жөнім Байырова Айзат Дүйсенбайқызы. Мен 9 жылдық тәжірибесі бар психологпын. Жалпы мүмкін сіздерге өздеріңіз көріп тұрғандай сабақ нейрографиканың алғашқы сабағы. Жалпы бұл нейрографикамен мен қалай таныстым? Сол туралы қысқаша тоқталып өтейін. Нейрографиканың авторы российский психолог Павел Пискарев деген кісі. Жалпы мен өзім нейрографикамен финансовый мәселе болған кезде, яғни айлығым 38 мың, кредиттерім бірнеше мың миллион теңге, сондай бір қиын сәтте жалғыз өзім шешуге тура келген бір ситуацияда өмірімдегі сол кезде нейрографикамен таныстым. Жалпы нейрографикамен мен 2 жыл жұмыс жасап келе жатырмын. Соның 1 жыл емес 8 айы тек қана мен нейрографика салумен, түрлі курстардағы методикаларды қолдану арқылы өзімнің басымдағы көптеген кредит, арбитражный сот, не дейді, судебный исполнительдердің тірліктерінен құтылуға көмектескен методикалардың бірі. Бүгін мен өз каналымда сіздермен осы нейрографиканың өзімнің басымнан өткізген, өзім сезінген және өзім результатын көрген методикаларды өзім YouTube каналда бөлісемін деп шештім. Жалпы нейрографиканы біз офлайн тренингтер жүргізіп келеміз, бірақ көбінде кездесетін көптеген қателіктер бар. Яғни сол қателіктерді бойынша айтып өтетін боламыз. Жалпы нейрографикада нейронный линия деген сөз бар, нейрондық сызықтар деген сөз бар да. Бұл нейрондық сызықтар өте маңызды болып есептелінеді, маңызды бір сызықтардың бірі. Себебі егер де біз оны дұрыс сызбаған жағдайда өзіміздің армандаған мақсатымызға, армандаған жеткіміз келген нәтижелерімізге, финансовый мәселе болсын, басқа болсын, отношения болатын болсын, сол жеткіміз келген дүниелерге қиындатып қаламыз, егер де біз нейронный линиялардың қайсысы дұрыс емес дегенін түсінбесек. Ең алғашқы дұрыс емес нейрондық линиялар бойынша түсіндіріп өтейін. Менде офлайн сабақтарда көбінде кездесетін, клиенттерде кездесетін сызықтар, өте көп кездесетін сызықтар, ол мынандай бұрышталған сызықтар. Яғни бізде нейрографика өз негізі бұрышты ұнатпайды. Көрген бұрышты көретін болса, оны барынша жұмсартқызуға тырысатын болғандықтан, бұндай сызық нейрографикада, яғни X белгісін қойып қояйық, дұрыс емес деген сөз. Яғни біз егер осылай салатын болсақ нейрографикамызды, ол кезде біздің жеткіміз келген жете алмай, наоборот, қиыншылықтар көбейіп, мәселелер көбейіп жетесіз, но көптеген этаптардан қиналып барып өтіп жетесіз да. Сондықтан бұл линия дұрыс емес линия болып саналады. Екінші, бізде көбіне кездесетін осылай сызылатын сызықтар. Яғни бұл да дұрыс емес. Себебі одно и то же бір нәрсенің тоқтамай қайталануы. Сонымен қатар әр дөңгелек шыққан жерде не тұр бізде? Уыл тұр, бұрыш тұр. Яғни бұрыш тұрғандықтан, осылай бірінен соң бірі қайталанғандықтан, бұл нейрондық линиямызда дұрыс емес болып табылады. Үшінші, біздегі ең дұрыс нейрондық линияны көрсетемін. Қараңыздар, міне қараңыздар. Қолым менің, мысалға, былай қарай жүргісі келеді. Өз денемізге, өз миымызға, түп санамызға қарап отырып салатын міне нейрондық ең дұрыс варианты осы. Осы нейрондық линиялар өте дұрыс. Келесі сабақта осының қалай осылай салып үйрену керектігін талқылайтын боламыз. Яғни бізде дұрыс вариант осы. Сонымен қатар тағы да нейрографикада кездесетін, жаңағы бірінші айттым ғой, нейрондық линиялар деп айттым. Ол жаңағы дұрыс емес біріншісі X түрде, бұрыш түрде болады. Ол бұрышты нейрографика ұнатпайды. Оның себебін де жаңа түсіндіріп өттім. Және осындай дөңгелек тұстағып салатын, бірін-бір тоқтаусыз қайталанатын нейрондық нелеріміз, сызықтар. Бұл да дұрыс емес. Яғни біздегі нейрондық ең дұрыс вариантымыз осы нейрондық сызықтарымыз. Яғни бүйтіп қарасаңыздар, бір картадағы өзен сулардың несі сияқты, сызығы сияқты көрінеді. Енді тағы да бір көрсететін нәрсе, мысалға нейрографикада, мысалға, белгілі бір жерлерден бүйтіп қиылып өтіп,
қиылып өтетін жерлердің барлығын не қылаймыз, бұрыштарын дөңгелектейміз. Жаңа айттым ғой мен біріншіде, нейрографика бұрышты ұнатпайды. Себебі бұрыш ол қиындық әкеледі дедім ғой, жетесіз жетістікке, жетпейді емессіз, но бірақ өте көп кедергілермен оңай емес. Яғни қиын тұрғыда жететін боласыз. Яғни қараңыздар, мына жерде қараңыздар, мен осы линиядан былай өзінен алып шығуды жөн санадым. Осы жерде қарасаңыздар, мына жерде бұрыш пайда болды. Мен бұрышты осылай маркердің көмегімен бұрыштардың барлығын түгелімен дерлік дөңгелектедім. Енді уже қарасаңыздар, бұрыш жоқ. Яғни бір жүйке талшығы ғана пайда болды. Екінші, мына жерде қараңыздар, 4 түрлі сызық. Яғни біз жаңа бір сызықтан екіге таралғанды көрсеттім. Енді қараңыздар, 2 сызық бір-бірімен прям қиылысқан. Осы жерде не пайда болып тұр бізде? Бұрыштар пайда болып тұр. Бұрыштарды қараймыз, мына бұрышынан алып, бұлай қарай жұмсартамыз. Міне қараңыздар. Екіншісін бұлай алып жұмсартамыз. Үшіншісін бұлай алып жұмсартамыз. Қараңыздар, бізде уже как будто бір өрмекші дейма, сол сияқты нәрсе шықты. Бір әдемі не бұрышқа айналды. Әдемі неге бұрышымыз бір әдемі жүйке талшығына айналды. Яғни бұл біздің жүйке талшығымыз. Біз нейрографикада линиялар сызып жатқан кезде, нейрографикалық картинамызды салып жатқан кезде осындай қиылысқан линиялар өте көп болады. Сол қиылысқан линияларымыздың барлығын түгелдей осылай округление жасап отырамыз. Бүгінгі сабақта менің сіздерге айтқаным жалпы нейрографикамен таныстыру болды, нейрондық сызықтармен таныстыру және біздегі округление деп айтылатын, яғни дөңгелектеу деп айтайық, қазақша дөңгелектенетін нейрондық жүйке талшықтарымыздың қалай пайда болатындығын көрсеттік. Бұл жүйке талшықтарын қараңыздар, мынау біріншісі, мынау екінші жүйке талшығы. Бұл жүйке талшықтары біздің подсознанием, түпсанамыздағы белгілі бір ситуацияларды сақтайтын, как ана компьютерге флешка салынады ғой, тура сол сияқты бүкіл біздің эмоциямыз, яғни жағымды ма, жағымсыз ба, біреу бізді қатты ренжітті ме, или біз жете алмаймын деп ойлаймыз ба, яғни установкамыз бар ма, соның барлығын түгелімен сақтап отыратын компьютердегі флешка сияқты нәрсе. Яғни бұл жүйке талшықтарымыз біздің өміріміздің қалай болатындығын толығымен басқарады. Яғни біз психологияда айтады ғой, бас пен теланы екі бөліп қарастырады. Яғни бас түпсанадағы түпсана өте жалқау орган болып келеді. Ол жұмыс істегісі келмейді. Ертең бірінші сабақтарда көресіздер, нейрографикада мида қатты қарсылас болады. Өйткені өзінің істемеген нәрсесін не көп энергия жұмсап қоям деп түпсанамыз қорқады біздің. И солай көбінде осындай қиын методикалар келген кезде ұйқымыз қашып, абыржып жататын кездеріміз болады. Яғни мысалға айтайықшы сіздерге, белгілі бір керемет бір ақпаратты көріп жатсыз, мейлі айтайық, ертең нейрографиканың бізде бірінші сабағы, яғни выброс деп аталады, алгоритм снятия ограничения деген тақырып бойынша, яғни біз шектеулерді шешу деген сабақ болады. Бірінші сабағы тастау болады, яғни іштегімізді тастау. Сол сабаққа мен сіздерді шақырамын. И сіздер келесіздер де мен айтқан нәрселерді алып келесіздер, сызықтарды сызасыздар, бірақ шаршайсыздар. Миыңыз істегісі келмейді. Ұйқыңызды келтіреді. Құдай керек еді осы бір сызықтар, не керек еді деген сияқты көптеген жаңағы негативті сөздерді көп айтады біздің миымыз. Яғни ол деген сөз, ол бізге жаман болсын деп жатқан жоқ. Ол просто бізге таңнан кешке дейінгі берілетін энергиямды құртып алам. Егер мен түпсанамдағы тереңде жатқан блоктарыммен жұмыс жасайтын болсам деген түсінік бар да. Сондай түсініктері бар, осы біздің түсініктерді шығарып тұрған, осы біздің жүйке талшықтарымыз, яғни мынау нейрондарымыз. Жалпы сабақ сіздерге тиімді болды деп ойлаймын. Егер осы нейрографиканың нейрон линиямен бұрыштарды дөңгелектеу бойынша сабағым түсінікті болатын болса, примерлерім түсінікті болатын болса, лайк басып, коммент қалдырыңыздар. Комментарийға жазыңыздар. Осы нейрон линия бойынша сұрақтарыңыз болатын болса, мен міндетті түрде сіздерге жауап беремін. Рахмет.